Үлкен бір ислам әлеміндегі патшаның оқиғасы бар, иә? Жалғыз ғана қызы болады. Ана билігі деген оңайлықпен берілетін нәрсе емес. Сонымен не істейді? Қызға билік жарамайды. Ол жоқ, ол перзент жоқ. Енді бұл дүниеден өтсе, ана билік кімге қалу керек? Күйеу балаға қалу керек, көрдіңіз ба? Сонымен бір жақсы күйеу бала іздейді бұл. Аманатқа қиянат жасамайтын, ертең қызыма иттік істемейтін, билігіме иттік істемейтін бір күйеу бала дейді, уәзірлерге айтады, тапсырма береді. Бүгін түнде бүкіл қаланы кезіңдер. Сөйтіңдер де Құдайдан қорқатын бір бойдағы жігіт тауып әкеліңдер, тахажжуд намазын оқып жатқан дейді. Ана уәзірлер бұл тапсырманы орындамаса қаяқтан кетеді? Министерстводан кетеді. Сонымен уәзірлер солдаттардың барлығын ертіп алады. Түнімен қаланың мешіттерін жарықты, қала полный ұйқыда дейді ғой. Сонымен бұлардың настроениесі түсіп кетеді ғой. Патшаға бір не таппадық, бір күйеу бала таппадық дейді ғой. Ой, бұл да жұмыстан кететін болды ғой деп келе жатса, дәл сол күні түнде күндіз ұйықтап қалған ғой, базарға ұрлыққа шығуға бір жігіт. Түнде мешіттің жәшігіне шыққан екен жаңағы жігіт. Терезеден секіріп түскен мешіттің ішіне. Айшамды жағып алған жәшікті іздеп жүр. Бұлар келе жатқандар мешіттің ішінен бір сәулені көріп қалады жаңағылар уәзірлер. Ойбай, бойдақ болса екен дейтін. Сөйтіп салдыр-гүлдір мешіттің есігін ашып, әскер кіріп келе жатса, жаңағы жәшікті іздеп жүрген ұрлықшы жігіт жүгіріп бара жатты, мына имамның орнына тұрды. Аллаху акбар. Бұл ойлайды, ана сарбаздар мені ұстауға келе жатыр деп ойлайды ғой. Біттім дейді ғой. Ойбай, біткен. Бұл қасқа бейшара Фатиханы да жаттамаған біреу ғой. Аллаху акбар дейді да тұрады. Бір кезде аяқ талады ғой. Аяқ талған кезде не істейді? Жылайды ана қасқа ше. Мыналар ойлап жатыр, Құдайдан қорқып жылап жатыр деп ойлап жатыр мыналар. Уәзірлер жылап отыр дейді бір кезде, сарбаздар Құдай